Осыдан 2,5 жылдай уақыт бұрын 2022 жылдың желтоқсан, 2023 жылдың қаңтар, ақпан, наурыз айларында жазылған «Жаса Украина» атты өлеңімді Украин халқына рух беру үшін оқып бергім келіп тұр. Жаса Украина. Уа Киев, ұлы шыңырау тереңім, өзегіңді өрт жайлады өрелім, сан ғасырлар сақпенен құн сапырды алақандай аумағыңның көлемін. Теңсеткенде теректей қып дауылдар, тізерлемей тірі шыққан сен едің. Көшелерің көне тарих куәсі, көмбездеген алар тауып керегін. Бабау сарын бағзығынды қозғасам, шымырлайды шым құйқасы төбенің. Қасиетті қара топырақ дуыңа қаны тамған бабамыздың дередім. Арғы тарих аласапыран күндерді ақ өлең қып адарғылап өремін. Баяқ өткен батырларды оятып, баян қылып баба сөзін теремін. 800 жыл бұрын сенде бабамның, семсерімнің жүзі қалған еренім. Күркіреген көне түркі жауының, ұқсатамын ұшын алтын жебенің. Арқыраған алтын орда дәуірін, Бату ханның басқан ізін көремін. Ақын жыры аспан көгін айқарды, Маңғыстаудың даласында ойталды, Шергөкірек Шевченкіңді әлдилеп, қазақ жері көп зар қылып қайтарды. Азат сүйгіш елсің асқақ ұлты бар, Айдаһарға жұтылмаған жұрты бар, Полесье орманында от кешкен Қасымаға Қайсеновтың рухы бар. Шартық неме шаңбақтап та шарбақтап, шама келсе шашың жайып зарлатпақ, сұмырайлар сүйегіңнің үстіне сүйір тұмсық аждахасын орнатпақ. Тұла бойың тұнған шемен шередің, теңсереді Тернопілдей терең. Қара көздің жасы сынды төгілген, қара теңіз толқын шайған кемерін. Саруайым сағым басқан саршағыл, болат сүйек болды парша-парша жыр. Қызыл алтын қырымыңды қидалап, қызыл көз жау қырғын салды қанша жыл. Сайтан оты салды талай сынаққа, жанбай жатып сөнді қанша шырақта. Күлге айналған Мариуполь халқының күңіренген үні әлі құлақта. Сор қайнаған саледарың сөгілді, ине жұтқан итте изюм бүгілді. Бахмуттың ұшқан бағын басынан қайтарам деп қанша қаның төгілді. Туталақай қылама деп елімді, тұнды жүрек түбіне кеп шөгінді. Өрт көранып өлеңіңмен өнерің, өмір солып, өлім кезді өңірді. Аза тұтып, азау маңы қыраты, аңырады Донецкі бұйраты. Валин Подол биігінен көз салсаң, жаудың салған жарақаты сорақы. Шерін жұтып, Черкасты тұр зіл басып, сум аспаны сұсын төгіп сұрғашып. Карпат тауы қолына алып қалпағын, Гаверла тұр мұнарасын мұң басып. Жалғап жатқан Днепр мен Дунайды, жасыл орман шашын жұлып шулайды. Днестрің доңыздыққа долданып, Тисса десна тітіркеніп тулайды. Кескілесіп Херсон қалаң дарағың, жазды жалап орнын ауыр жараның. Қан құйлы жау қанша мәрте шапса да, Харков әлі қасқайып тұр қамалың. Дұшпан өртеп дулығалы бас кескен, өз қанына тұншығатын көштескен. Сан шайқастан аман шыққан айғасқан, палтабан тұр патша тәзін шешпестен. Одесса мен Севастополь арланың, Луганск рубежные қорғаның. Кекшиеді Керіштібек кертішің, шалқаяды Шахтерскі тарланың. Тәлтіректеп тәуелсіздік талдырмаш, шайқалса да шамалыға шалдырмас. Бөтекесін суырса да бөрі ғой, арлан жүрек азулыға алдырмас. Сазың менен сазым бірге сарындас, жау жолында жаным бірге жан құрдас. Қазық кетсе төбі бірге тамырлас, қазақ менен Украин тағдырлас. Озбір орық алтын басты игізді, мойын тұрық мойныңа кигізді. Құлан жалды жүйрігімді құрықтап, құйрығына қоңырауын ілгізді. Менің терең тарихымды менсінбей, тексіз деді, тері дәкеп қырғызды. Сені хахол, киргиз қайсақ деп бізді, әпер бақан үстемдігін жүргізді.
талқан болған тарихың бір қазақпен, тағдырың бір өткен талай азаппен, тентіреген тең жартысы қырылып, тек біз ғана қорлық көрген мазақпен, тереңірек үңілгендер тарихқа теңестірген геноцидті тозақпен. 31-де орып түскен аштықта, 41-де қырып салған қастықта, қос халыққа ауыр тиді алапат, жатсақ бірге жас төгілді жастыққа. Алмас қылыш қос жүзінің қырымыз, алдаспанның тіліндегі жырымыз, кәрін төккен қорқау зұлым Сталин, қос халықтың бірі сен де, бірі біз. Бізді қанша құртпақ болды тіріміз, ұнтақтамақ болды бірақ іріміз. Қырып салған қызыл террор қылышы, екі ұлттың бірі сен де, бірі біз. Ұқсас біздің ұлы қайғы мұңымыз, ұқсас біздің сынымыз да сырымыз. Ең көп қорлық көрген қызыл қырғыннан, екі халық бірі сен де, бірі біз. Бандура мен домбыраның үніміз, Былина мен қарөлеңнің жырымыз, қайта-қайта қаһарманды көп туған, ұнталмаған ұлы халық ұлымыз. Орыс сені отқа салды жанбадың, тұншықтырды су түбінде қалмадың, қанатыңды қанша қырқып қиса да, самұрықтай сан тіріліп самғадың. Арыстанша арпалысты ұлдарың, азаттық боп 6 ғасыр арманың, басқыншыға басын имей өтті ақыр, барыстарың Бандера мен Багданың. Асқақ болып ерлігіңнің байрағы, алдаспаның жау үстінде ойнады, Костенко мен Ковпак, Корсун, Кажедук, қаһармандық рухыңның қайрағы. Бостандық деп бұлқынатын арманы, боздақтарын қыран болып самғады. Украина жасасын деп мерт болған Матсевский мәңгі тірі әруағы. Зерек туған Зеленский көсемің, зерделелдің Гетмандай кешегі, Мазепаның маңдайына бүттеген баққы соның басында тұр деседі. Өңкей тобыр оннан-мұннан жиылған, хандық құрмақ қаңқып келген қиырдан, қанға сапқа қойшайдар қанышер, қанша боздақ қыршынынан қиылған. Бұдан асқан қанды қылмыс болмайды, бойқұт елді бүлдірің деп бұйырған. Фашизмде ұлт болмайды ешқашан, нацизмде жұрт болмайды мейірбан. Озбыр басшы отанына сол қайғы, ондай елдің халқы сорлап оңбайды. Тас жүректе тілек деген болмайды, жауыздықта жүрек деген болмайды. Алталаштың елі соны айтады, айтар соны Поволжьенің байтағы. Уа қаһарман Украина, сен жеңсең, қазақтың да жарты кегі қайтады. Арман болған азаттықтың асасың, отар елді оятатын масасың. Отаршылдың омыртқасын сындырып, жаңа заман туады әлі жасасым. Жалындай бір жайнақ туың жығылмай, жан-жағыңа шұғылаңды шашасың. Арлы ойлы адамзаттың жадына қаһармандық тарихыңды қашасың. Аспан асты, жер үстінде азат боп, Украина ұзақ-ұзақ жасасың. Украина мәңгі бақи жасасың.